қандай ғажап сәт. Эль Канто дейтін атақты квартеттің мүшесінің қасында тұру, бұл шын бақыт. Қош келдіңіз. Рахмет. Күнде бақытты шығарсыз сіз, иә? Төрлетіңіздер. Қандай тамаша, төрлетіңіздер. Бақыттымын деп жай ғана сызылды. Байқадыңыз ба? Бұл шын ғашықтар қосылмайды дейді ғой. Қайсы шын, қайсы өтірік сұрақ? Қосылады, қосылады. Қосылады ма? Қосылады. Қалай басталды өзі? Бізге айтып беріңіздерші, қызық болып отыр. Таныстарыңыз, қалай танысқандарыңыз. 17 жыл бұрын. 17 жыл бұрын. Мә, сәлем айт. 17 жыл бұрын. 17 жыл бұрын. 2005 жылы. Қанша жастарыңызды танысыңыздар сонда? Мен 16-да. Колледжге оқуға түскен. Жігер 20 жасында. Иә, 20. Содан бір көргеннен сіз ғашық болып қалдыңыз ғой, айтыңызшы. Бір көргеннен, иә. Бір бірімізге ғашық болып қалдық қой. Все дедік қой, көрдік, болды. Осы үйленеміз дедік қой. Екеуміз сол Атырау қаласында неде Дина Нұрпейісова атындағы академияда неде хор дирхор отделениесінде оқығанбыз бірге. Хордың дирижер мамандығы. Екеуміздің мамандығымыз бір. Жігер 4-ші курс болған, мен 1-ші курс болып түскем. Балмұздақ болып деп айтып жүрді ғой баяғы. Сол сөйтіп. Сол хорда отырамыз. Жаңа мен тенор партиясында отырамын. Мен сопрано болам. Сопрано сол алдында, именно менің алдымда отырады ғой. Бізде хорда не ғой? Лестница сияқты ғой, орындық, білесің, арқасы жоқ, арты жоқ. Сол кезде жігердің аяғы маған тиіп отыратын да. Сол кезде ана не сол энергия кеткен ғой сол. Иә, сол кезде бір тоқ соққан сияқты болатын. Сумрай, соштерді содан қашып қалдыңыз ғой, иә? Сол солай, солай та мамандығымыз бір, сол кезден бастап жүрдік. Содан қанша уақыт жүрдіңіздер? 3,5 жыл жүріп, 2008 жылы 14 жыл бұрын үйлендік. Иә, шаңырақ көтердік. 14 жыл, келесі жыл 15 жыл болды. 15 жыл, келесі жыл юбилей. Бір қыз, екі ұлымыз бар. Есімдері? Камила, Султан, Әміре. Сәлем жолдап қойсаңыздаршы, көріп отқан шығармын. Камила, Султан, Камила көріп отырған шығар. Әміре балабақшада, Султан мектепте. Жақсы, өте қуаныштымыз. Қарашы, бір шаңырақта екі қазақты мақалдар осындай есіме түсе береді. Екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды деп, екеуі де белгілі әншілер. Иә. Бірақ қалай бір үйде екі әншінің бақытты өмір сүру үкім болып тұр ғой, иә? Үйде де бірге, жұмыста да бірге, тойда да бірге. Жұмысымыз да бір болып тұр ғой. Мінекей 24 сағат біргеніз ғой. Көп адам қоятын сұрағы, иә. Сіздерге қиын емес па, екі адам бірге жұмыс жасай алмайды ғой, кешке де біргесіздер деп. Мен айтамын, өнер адамы емес адамдарға офисте отыратындар, может, қиын шығар, мүмкін. Ал бірақ бізге керісінше жақсы бірге ән айтамыз. Жақсы ма, дұрыс деп айтсай, қорқсын. Жақсы, шетелдерге барамыз бірге, Қазақстан қалаларына бірге барамыз. Барлық жерге бірге жүресің, сахнаға бірге. Сөйтіп сондайсың. Байқасан, біздің жігер осы Эль Канто дейтін топта жүр ғой, енді бүкіл әлемде Дубайға барып келді. Ол Дубайға барып келді, білесің ба? Экспомен, ойлашы. Сол айтайын дегенім, әрқашан Италиян, ағылшын тілі, кез келген тілде ән шырқаған кезде ой. Жұртқа везет, жұрттың әйеліне везет деп отыратын осы жанкүйерлердің тілегін мен жақсы түсінемін бар ғой. Сондықтан дәл қазір гитара салып берген екен, иә? Кәнекей, бір ән шырқап жіберсеңізші. Ән шырқағанда Андрей Бачелин концертінде болып едім ғой. Иә. Сонда қандай бір керемет бір туынды орындап едіңіздер. Енді мүмкін соны айтып берейік па? Соны айтып берейік па? Содан бастап, содан соң ары қарай жалғастырамыз ба? Мүмкіндік болса қысқа нұсқаға айтып айтсаңыздар. Отырып айта берейік па? Отырып айта берсеңіздер ғой. Әрине, отырып айта берсеңіздер ғой. Андрей Бачелин мен Селин Дионның репертуарынан ағылшын және итальян тілінде The Prayer әні. Табиғи дауысты айтасыздар, гитараң сүймелдеуін сіз, иә? Сүймелдеуінсіз, иә. Аудармасында дұға деген. Иә. Қазір Рамазан айы, бәріңізге құтты болсын, ораза қабыл болсын. Иә, дұға тілектеріңіздің бәрі қабыл болсын деп. Рахмет, айтқандарыңыз келсін. I pray you'll be our eyes and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let us be our prey when we lose our way. Lead us to the plain, guide us in your hot grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai, I pray you find your light, nel cuore resterà, and hold it in your heart, a ricordarci che, stars go out each night, eterna stella sei, nella mia preghiera, let us be our
play. Quanto fede c'è. When shadows below day. Lead us to the place. Guide us when your heart cries. Give us faith so we'll be safe. Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia, di speranza. Ognuno di alla mano il suo vicino, simbolo di pace, di fraternità. Бірақ бұл күн кейде тойланады, кейде тойланбай қалады енді, шын айтайын. Әлі үйрене алмай жатырмыз. Үйрене алмай жатырмыз ба осы ғашықтар күніне. Осы күнде. Кейде ұмытып кетіп жатамыз күнді. Бірақ бұл күн болмаса да өзіміз бөлек шығып тұрамыз. Балаларды үйге тастап, иә, өзіміз отбасымен бөлек екеуміз бөлек шығайықшы. Ой, рахат айтсын шығын. Жалпы мен ойлаймын, күнде махаббат болу керек деп ойлаймын. Дұрыс, дұрыс, өте тамаша. Мұны күнде махаббат болғанның белгісі күнде гитарасын қасында алып жүретін болып тұрсың ғой, иә? Бұл жігітті туған романтик. Негізі атыраудың жігіттері бәрі романтик. Пай-пай-пай-пай. Гитара мен неғып тұрмын деп сұрап жатыр. Гитара деп мен неғып тұрмын мына жерде деп тұр. Аха, жігер, менің ойымша осы ән жазатын да қабілетің бар сияқты. Бір ән сұрайсыз шығар гитарамен. Иә, сол әннің несін айтып кетейін, тарихын. Аха. Жалпы Атырау қаласында оқып жүргенде, сол Дина Нұрпейісова атындағы колледжде, жаңа айттым ғой, жаңатқа ғашық болып қалдым. Содан негізі ән былай шығарып жүретін, бірақ сөз шығармайтын. Мен енді орысша оқыдым. Орысша оқығаннан содан кейін бір күні жаңа фортепианоға отырып ән шығара бастадым. Өзімен өзі ән кетті, ән шығып содан орысша текст кетті, почему-то білмеймін. Бірінші рет орысша текстпен ән шығардым. Орысша текст кетті, содан кейін ол енді 17 жыл бұрын шыққан ән. Иә. 17 жыл бұрын. Яғни жұбайыңызға арналған ән. Иә. Ол кезде жүріп-жүріп енді қызбен жүріп. Я люблю тебя деген ән, орысша негізі. Тамаша. Одан кейін осы кеше ғана бізді мына бағдарламаны білместен осыны алдында жаңа өзім бауырым, атыраулық бауырым, өзі де вокалист. Нұрсат деген бауырым сол неге осы әнге қазақша текст жазып берді. Қазақша асыл жарым деп. Ой, тамаша. Ән сол жігерінікі, сол кездегі 17 жыл бұрын. Ал сөзі кеше ғана шыққан асыл жарым. Қазақ тілінде, иә. Енді біз сөзін кеше шығардық деп отырмыз. Сөзін дұрыс жатқа білмеймін, сол үшін сөзін қарап айтсам, өзіңіз жарыстыр. Әрине. Олай болса, Жігер Сатқановтың орындауындағы Сәт бауырымыздың сөзіне жазылған Жігер, Нұрсәт бауырымыздың сөзіне жазылған Жігер Сатқановтың әні Асыл жарыма деп аталады. Қабылдаңыздар. Жанарыңа тамсана қараймын, өзіңмен сезем таңның арайын. Тәтті сөзің қылығың баурайды, жүрегім сені ғана қалайды. Асыл жарым, өзіңнен қуат алам. Сарайына жанымның тұрақтаған. Ғашық болып көздеріңе мен қарай беремін. Бағыма балаумен келемін. Ғашық болып көздеріңе мен қарай беремін. Бағыма балаумен келемін. Бағыма балаумен
келемін. Қандай ғажап. Кеш кіргенде айтатын ән екен. Өте тамаша. Сол кесер болып отыр ау осы жерде сөзімен. Керемет, өте ғажайып сәттің куәсі болып отырмыз. Айтып отырмын ғой, осындай гармонияда өмір сүру кейде бір салада жүрудің көп пайдасы тиетін сияқты боташы, иә? Иә, әр салада емес, бір салада жүрсе қызғаныш болмайды, бір-біріне әрқашан қолдау көрсетеді. Ең бірінші өнердің сыншысы да, көрермені де, жанкүйері де, жұбайың немесе азаматың болса, бұл өмірдегі бір бақыт, жоқ, бір бақыт емес, шын бақыт шығар. Шын бақыт, иә. Ендеше келгендеріңізге көптен-көп рахмет. Бүгін ғашықтар күні құтты болсын. Сіздердің енді отбасыларыңыз, тек қана отбасыларыңызға бақыт тілейміз. Үлгілі отбасылардың бірі болып жүре беріңіздер. Өздеріңіз білесіздер, бізде уақыт шектеулі, енді ұзақ уақыт отыра алмаймыз. Келгендеріңізге көптен-көп рахмет. Иә, осы қонақ кәде сұрақ сіздерден. Қонақ кәде сұраймыз. Рахмет. Рахмет. Ендеше, ортаға шақырайық.